22 наурыз, қазақтың ұлттық мерекесі құтты болсын! Ал, балалар, біз бүгін қазақтың ұлттық спорт ойын түрлерін ойнайтын боламыз. Бірінші ойын түрі – тақия тастамақ. Ойынның шарты: балалар шеңберге тұрып, арасынан бір ойыншы шығып, тақияны тастайды. Балалар оған дейін көздерін жұмып отырады. Ойыншы тақияны тастап болғаннан кейін балалар артына қарап, кім тақияны тақия тастаған жерде, сол бала сол жаңағы ойыншыны қуып жетіп алады. Түсінікті ме, балалар, ойын? Иә. Қане, бәріміз шеңберге отырамыз, шеңбер болып отырамыз. Ойын бар, ойын бастамақ. Аты оның тақия тастамақ. Шеңбер болып отыра.